Қазақстанда азық-түліктің бағасы жылдан жылға өсіп баратыр. Импортымыз жылдан жылға артып жатыр. Сонымен қатар теңгеміз жылдан жылға құнсызданып баратыр. Осының әсерінен жинап отқан ақшамыз жылдан жылға құнсыздануда. Бұрын ойлайтынтұғымыз біз, мысалы, бұл құбылыстардың барлығы уақытша деп, қазір ондай емес. Енді бұл құбылыс жылдан жылға бізге қатты сезілуде. Қазір магазинге кіретін болсақ, былтырғы бағамен салыстырсақ, бүгінгі бағамыз қайда өсіп кеткен. Енді өздеріңіз ойланып көріңіздер. Сіздерде автоматты түрде мына сұрақ туындайды. Енді біз өзіміздің жинап отқан ақшамызды қалай сақтаймыз бірінші очередь? Екінші, қалай көбейтеміз? Мен есімім Нұрберген, финансовый аналитик болып жұмыс жасаймын. Инвестиция саласында жүргеніме 7 жылдан асты. Егер де сізге осы видео ұнаған болса, онда менің каналыма жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Мен өз каналымда инвестиция бойынша, ақш нарығы бойынша және Қазақстан нарығы бойынша, экономика бойынша барлық тақырыптарды қозғайтын боламын. Осы видеода біз не үшін инвестиция жасауымыз қажет? Ақшамыздың көрінбейтін жауы инфляция. Ақшамызды сақтайтын және көбейтетін инструменттер бойынша айтатын боламыз. Қазақстан экономикасы бүгінгі таңда әлде шикізат экспортына, ең алдымен мұнай бағасына және сыртқы нарықтағы геосаяси жағдайға тікелей тәуелді. Мұнай бағасы өскен кезде мемлекет бюджетіне валюталық түсім көбейеді, ақша уақытша нығаяды, экономикада тұрақтылық сезімі пайда болады. Алайда, мұнай бағасы төмендесе, жағдай бірден өзгереді. Бюджетте тапшылық пайда болады, мемлекет шығынды жабу үшін қосымша қаржы көздерін іздейді. Ал бұл көбінесе теңгенің құнсыздануына алып келеді. Теңге әлсіреген сайын импорт қымбаттайды, оның ішінде ең сезімтал сала азық-түлік нарығы. Нәтижесінде инфляция үдейді, күнделікті тұтынатын өнімдер қымбаттайды. Осындай жағдайда ең қауіпті нәрсе ақшаның көзге көрінбейтін түрде құнсыздануы. Ақшаңыз сол күйі сақтаулы тұрғанымен, оның сатып алу қабілеті жылдан жылға төмендей береді. Бүгін 100 000 теңгеге алған затты ертең сол сомаға алу мүмкін болмай қалады. Инфляция бұл ақшаның сатып алу күшінің жылдан жылға азаюы. Яғни бүгін 1 миллион теңге сатып алатын заттарды келесі жылы 1 миллион 125 000 теңгеге, ал одан кейінгі жылы 1 миллион 250 000 теңгеге ғана сатып ала аласыз. Енді бір рет ойланып көріңіз. Егер осы 2 жыл ішінде сіздің жалақыңыз өспесе, ал күнделікті тұрмыстағы заттардың бағасы үнемі қымбаттап отырса, не болады? Нәтижесінде сіз байымайсыз, керісінше ақшаңыздың мүмкіндігі азая береді. Осы тұста адамның ойына заңды бір сұрақ келеді. Мен ақшамды бұдан қалай қорғаймын? Көпшіліктің ең бірінші есіне түсетін құрал депозит. Логика қарапайым. Егер ақшамды депозитке салсам, 1 жылдан кейін үстінен 15% табыс көрем деген ой қалыптасады. Бірақ бұл жерде ең маңызды мәселе бар. Сол 15% инфляцияны толық жауып отыр ма? Жоқ па? Депозит бұл банктың сізден алған қарыз үшін төлейтін үстемақысы. Яғни сіз банкке ақша бересіз, ал банк оны белгілі бір пайызбен қайтарып береді. Сырттай қарағанда бәрі өте оңай. Депозит ашу да оңай, ақша салу да оңай, қажет болса шешіп алу да қиын емес. Бірақ дәл осы жерде біз ең үлкен қателікке жол береміз. Қазіргі банктер бұрынғыдай жай ғана ақша сақтайтын ұйым емес. Бүгінде олар үлкен экожүйе. Ақшаңызды сақтайтын орын ғана емес, керісінше оны жұмсауға көмектесетін үлкен дүкенге айналды. Қаласаңыз кез келген тауарды бір батырмамен сатып аласыз. Қаласаңыз бөліп төлеуге рәсімдейсіз. Қаласаңыз кредит алып шетелге шығасыз. Қарапайым тілмен айтқанда, банк бүгін біздің барлық қажеттілігімізді бір жерде орындайтын экосистема. Енді осы жерде ең маңызды сұрақ туады. Осындай жүйеде біз ақшамызды қанша уақыт сақтап отыра аламыз? Бастапқыда ақшамды 1 жыл ұстап көбейтемін деген адам, уақыт өте келе оны 1 айдан кейін, кейде 3 айдан кейін шешіп алады. Яғни жоспарланған ұзақ мерзім қысқа мерзімге айналады. Осылайша банктер біртіндеп ақшаны көбейтетін орыннан ақшаны жоғалтатын орынға айналып бара жатыр. Енді осы графикке назар аударайық. Бұл графикте адамның депозиттегі ақшасын қанша уақыт ұстап отырғанын көреміз. Егер адам депозитті 1 жылға жетпей шешіп алса, ол іс жүзінде инфляциядан төмен пайыз алып отыр. Яғни ақшасы көбеймейді, керісінше құнсызданады.
Тек бір жылдан ұзақ ұстай алған адамдар ғана инфляцияны жеңе алатынын байқаймыз. Бірақ инфляция қатты өскен жылдары тіпті ұзақ мерзімді депозиттің өзі инфляцияны жеңе алмайды. Ал бұл Қазақстанда жиі қайталанатын құбылыс. Облигация депозитке ұқсайтын қаржылық құрал. Айырмашылығы, бұл жолы сіз ақшаңызды банкке емес, мемлекетке немесе компанияларға қарызға бересіз. Ал олар сізге белгілі бір мерзімде пайызбен қайтарып береді. Алайда облигация депозитке қарағанда күрделірек инструмент. Себебі банк депозитінде негізгі тәуекелді банк өз мойнына алады. Ал облигацияда сіз қарыз алушының сенімділігін өзіңіз бағалауыңыз керек. Сондықтан ақшаңызды компанияларға бермес бұрын компанияның қаржылық жағдайын, табыстылығын, қарыз жүктемесін, саланың жағдайын талдай білуіңіз маңызы өте жоғары. Енді Қазақстанда облигация нарығына көз жүгіртсек, дұрыс таңдалған облигациялар бізді инфляциядан сақтап қана қоймай, ақшаңыздың сатып алу күшін жоғалтпауына көмектесе алады. Бұда ең бастысы дұрыс таңдау. Себебі Қазақстанда мемлекеттік облигациялар, ұлттық компаниялардың облигациялары, ірі жеке компаниялардың облигациялары бар. Бұл облигациялар әдетте депозитке қарағанда жоғарырақ пайыз ұсынады. Төлем кестесі алдын ала белгілі болады, тәуекел салыстырмалы түрде бақыланатын болады. Егер инвестор инфляция деңгейін, облигациялардың кірістілігін және қарыз алушының сенімділігін дұрыс есептей алса, онда оның ақшасы жай сақталмайды, ол құнсызданбайды. ETF қарапайым тілмен айтқанда бұл инвестициялық корзина. Яғни бір ғана актив емес, бірден бірнеше компанияны біріктіретін құрал. Мысалы, көп адам S&P 500 индексін біледі. Бұл ақш-тағы ең ірі 500 компанияның көрсеткіші. Енді инвестициялық компаниялар сол 500 компанияның акцияларын сатып алып, оның негізінде ETF шығарады. Сол ETF-тердің бірі VOO деп аталады. Яғни сіз VOO ETF-ін сатып алғанда, бір ғана акцияның бағасына Apple, Microsoft, Google және тағы басқа 500 ірі компанияның үлесіне бірден ие боласыз. Бұл неліктен тиімді? Өйткені сіз бірден әр тараптандырылған портфель құрасыз. Бір компанияға тәуелді болмайсыз. Тәуекелді бір активте емес, бірнеше компанияға бөліп таратасыз. Яғни ETF сатып алу бірден дайын портфель сатып алғанмен тең. Алайда нарықта ETF-тердің түрі өте көп. Кейбір ETF-тер жылдар бойы жақсы нәтиже көрсетеді, ал кейбірі керісінше әлсіз динамика көрсетуі мүмкін. Сондықтан ETF тәуекел жоғары инвестициялық инструмент. Ол қысқа мерзімде қатты өсуі де мүмкін, сол сияқты нарық құлдырағанда айтарлықтай төмендеуі де мүмкін. Осы себепті ETF-ке инвестиция жасау нарықты түсінуді, дұрыс ETF таңдауды және ұзақ мерзімді ойлануды талап етеді. Дұрыс қолданылса, ақшаны көбейтудің қуатты құралы есептеледі. Ал түсінбей кірсе, тәуекелде соған сай жоғары болады.